балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Көшкенде жыл қайдаймын, аха, ала менен. Ауылна барушы едім майдала менен, аха, аха, өридәшім Әуізер, мені түсінген болдарсың? Я, алайда Айдар сізге оралады деп айта алмаймын. Жағдайды өзіңіз түсінесіз ғой? Түсінемін. Үйге келмесе де, тым болмаса темірп берден келсін. Ұлымның қайнатамның үйінде жүргені маған ұнамайды. Сонда қайда тұру керек? Екеуің пәтер жалдап тұрыңдар. Бізбен? Бірге? Иә. Үйлену тойларының мәселесі шешілді деп есептесең болады. Айдар майданның үйінен кеткен күні тойдың күнін белгілейміз. Берен Тайырұлы, мен аяқ астынан осылай тұрмысқа шыға алмаймын. Сосын сіздің осындай шешімді тез арада қабылдағаныңыз маған күдіктілеу. Айдар екеуің туралы көп ойладым. Ол махаббатқа берік. Ол жағынан өзіме тартқан. Қай жағын? Оның анасына есеп беріп үйленгенмін. Оны мойындаймын. Ол некеде жанарақатын сезіндім деп айтылмаймын. 30 жылым текке кетті. Өмірдің мәнін де дәмін де енді сезінгендеймін. Айдардың менің тағдырымды қайталағанын қаламаймын. Егер сені шын сүйсе, бақытты болыңдар. Рахмет сізге, Берен Тайырұлы. Иә, ұмытып барады екенмін. Мына ана ала ғой. Не үшін маған сіздің ақшаңыз қажет емес? Бұл сағын емес, Айдарға. Пәтердің ақысы. Жарты жылға бірақ төлеп тастаңдар. Жарайды, жақсы онда. Мен келдім, Бекош. Мұны қалай түсінуге болады? Әдекең заттарының барлығын өз жинап алып кетіпті. Ал Дюплессидің ісін арнайы топқа берген тәрізді. Егер салмақты айғақтапсақ, ол істі қайтадан қозғауға болады. Иә, алайда Мұстафиндердің үй қызметшісінің өлімі оған сылтау бола алмайды. Үй қызметшісіне қатысты өлі қылмыстық тергеу ісін ашуға болады. Ол үшін жақын достарының арызы керек. Өзің білесің, оның ешкімі жоқ. Оны ақтық сапарға аттандырған да Мұстафиндер. Мұстафиннің атынан арыз түсіруге болады. Олардың үй қызметшісін қасақана өлтіргенін қайдан шығарып жүрсің? Мен бұл істі өзім тергеп жүрмін. Бірақ сен істен шеттеп түппеді? Мен өз еркіммен жасап жүрмін. Қанат, бастекші. Мен ол іске қатысты анықтаған барлығын саған берейін. Сен оны басшылыққа өзінің арнайы тергеу жұмыстарының нәтижесі ретінде ұсын. Ол енді сен тапқан айғақтарға байланысты. Қысқасы былай. Сендердің жігіттерің бір ай шамасы бұрын бір өртенген көлікті тауып алған еді. Соны базадан анықта. Сол көліктің ішінде сарапшылар есірткінің болғанын айтты. Оны Қырғызстаннан сол есірткіні тасымалдау үшін әдейі алдыртқан. Ол оқиғадан хабарым бар. Қорытындысында көлік жүргізушісінің өзі
есірткі пайдаланған деп көрсетілген. Қалай болғаны да, соны тексеріп көр. Сосын, ол көлікті бірнеше шеберханасы бар, ірі көлік жөндеу орталығына қарайтын өндіріс алаңына жақын жерде өртеген. Қызығы, солардың барлығы бір банкті несие алған. Әйтеуір осы істен Мұстафиннің ізін табуды дәмелісің ғой, солай ма? Өткені мәселенің басын шешіп алу ғой. Келісті ба? Түптеп келгенде кірісуге болады. Бірақ ол үшін Мұстафиндердің біреуі ресми түрде арыз жазу керек. Арыз жазылар. Алдымен, мұна қыздың кім екенін айтшы маған? Тамаша, сабыр ет. Тым болмаса түсіндіруге бұрыс емес. Менің ойлағанымдай болмас деп үміттенем. Берен Тайролы, мен кете берейін, ақшаңызды өзіңіз алыңыз. Әусәр, асықпа, отыр ап. Сөйлесіміз керек. Отыр. Тым болмаса тойымыз болғанша күте тұрсаң болмай ма? Тамаша, сенің есің дұрыс па? Бұл Кәусәр ғой. Айдардың қалыңдығы. Оның қалыңдығы бар екенін білмеппін. Мұнда неге сендер екі кештің арасында мейрамханада кездесіп жүрсіңдер? Өткені біз жұмыс туралы сөйлесіп отырмыз. Мына боқмұрын қызға жұмыс жайлы не айтпақсың? Мен оны өзіме хат шығып алсам ба деймін. Әлия хат шың бар емес пе? Кәусәр менің арнайы әр маңызды тапсырмаларымды орындап жүр. Оның үстіне Әлияны ауыстырсам ба деп ойлаймын. Хайдарының қалыңдығының қол астында жұмыс істейтінін білген жоқпын. Кәусәр жақындаған келді, солай емес пе? Иә, дәл солай. Міне, ал сен болсаң бірден долданып шыға келесің. Олай болмас үшін бәрін дер кезінде айту керек еді. Тамаша, сенің Кәусәрдің алдында кешірім сұрағаның дұрыс. Өкінішімді білдірдім ғой. Берен Тайролы, мен шынымен кетуім керек. Жақсы, Кәусәр. Өзім хабарласам. Сау бол. Сау болыңыз. Бұл құпиялар енді 5 минуттың ішінде ашылмаса, мен аштан өліп шығамын. Айтпақшы, Айман қайда? Таң атпастан тұрып бір жаққа кетті. Қайырымдылық дей ме, сондай бірдеңе айналып жүр. Немене? Қайырымдылық дейді? Мынауың жаңалық қой. Бірақ адам мен сізге ештеңе айтқан жоқпын. Қателеспесем, бұл да бір тосын сый сияқты. Соңғы кезде тосын сый көбейіп кетті ғой. Сосын анамды байқадыңыз ба? Таң атпастан ерекше бақытты болып жүр. Тамаша өмірімізде пайда болғалы, анамның бұндай бақытты деген бірінші рет көріп тұр. Айдар, есіңе дұрыстап сақта бол. Тамаша біздің отбасымыздың ажырамас бір мүшесі. Әжем сияқты, Айман сияқты. Оны жайнаға да түсінген болу керек. Сондықтан көңіл күйі көтерілген шығар. Міне, таңғы астың дәстүрлі тағамы. О, бәліш, таң атпастан ба? Менің алғашқы аспаздық шеберлігім. Әрине, апамның көмегімен. Жарайды енді, ыңғайсыздан баяп қойшы. Негізінде мұны жайнаның өзі ақ пісірді. Мен жай бағыт-бағдар беріп тұрдым. Апа, бастысы не қосу керектігін айтып тұрдыңыз? Әйтпесе қолымнан келмеуші еді. Жарайды енді, жейші. Қаласпайық қойық. Айтпақшы, Дәуреш. Кеше Тамаша мен кездесім ғой болды. Сұрай алмадық қой. Түсінбедім. Үйге Тамаша келді ме? Иә. Өзім шақырып алдым. Және мұным өте дұрыс болыпты. Шеркелесіп біраз әңгім айттық. Неге бұрын осылай істемегенмін деп өкініп қалдым. Тыңдап тұрмын? Иә, Нұртаевтардың үйі. Әкешім қазір үйде жоқ. Ештеңе сылтауратып тұрған жоқпын, расымен де үйде жоқ. Кейінірек хабарласыңыз. Жарасы, сен үйде кетсің ғой. А, кезекшілігім үстіне басталады. Сіздер таң атпастан қайда барып келдіңіздер? Полиция бөлімшесіне бардық. Айтпақшы,
Ақша туралы не айтып жатыр? Жаңалық бар ма? Ешқандай жаңалық жоқ. Нәбидің өзін таба алмапты. Онда неменеге шақыртқан? Жаңалықтары сол. Үйден өзіміздің саусақ іздерінен басқа ешкімдікі жоқ дейді. Думанды қосқанда. Думан дейсіз бе? Егер ағаңды қараларың кеп тұрса бастамай ақ қой. Тыңдамаймын. Кеңес, сенікі дұрыс емес. Думанға шан жуытқың келмейді. Сонда сол ақшаның ұрланғанын өз туысқандарыңнан көргің келе ме? Одан көретінде ешқандай себеп жоқ. Адам өз ақшасын өз ұрлау үшін. Сендер де айтасыңдар ау. Сәлем, еңлік. Немене? Сайдан алғыр ұмытып кетіппін. Міне, бара жатырмын. Жарас, қайда барасың? Апа, мен асығыспын. Ашығын айтсам, сол ақшаны. Думаннан басқа шығым алған жоқ. Соның өзі. Болды, жетер. Бұл әңгімені осымен доғарайық. Ал қазір өзі қайда жүр? Соны айтшы маған. Қайда? Айдар, сен бара бер. Апаң екеуміз жинап алармыз. Жайна! Не болды, апа? Ыстарды жуа салшы. Анам, мынау сіздің блогыңыз ба? Оқырмандарыңыз ерекше қызығушылық білдіріп жатқан сияқты ғой. Блогы нес? Мұның ешқандай ерекшелігі жоқ. Ғаламтор арқылы әр елдегі құрбылармен сөйлесіп отырамын. Әр елдегі? Сонда қалай сөйлесесің? Кәдімгідей, шешімі табылмай жатқан нәрсені ортаға салып, бір-бірімізге ақыл кеңесіміз айтып отырамыз. Біреудің шаруасында кімнің не жұмысы бар? Шетелдіктердің өмірі мүлдем басқа. Біздікі де ешкімге ұқсамайды. Олардың бізді түсінуі мүмкін емес. Шындығында келгенде, бүкіл әлемдегі әйелдердің мәселесі бір-біріне ұқсас болып келеді. Мүмкін, әже, сізге де осындай бір блог ашып беру керек шығар. Ешкімді шаңыңызға ілестірмей кетесіз. Айдар, қойшы. Мен алдымен оның ішіндегі тағам түрлерін тауып алып, үйреніп алсам да жетер. Жарайды. Апа, айтсам сенбейсіз. Маған жазылған әйелдердің бірі тамаша мен кереметтің істеген ісін қалай әшкерелеуге болатынын айтып жазыпты. Саған жазылған әйелдің бірі ме? Қысқасы, ол әйелдің тағдыры менікіне ұқсас екен. Бүкіл ауыртпалықты өзі көтеріпті. Бір ғана шарт бар. Ол үшін әкемді ауруханаға жатқызуымыз керек. Жарас, тездетейікші. Пойыздың жүруіне 40 минут қалды. Керісінше, пойыздың жүруіне 40 минут бар. Бәрібір мен уайымдап тұрмын. Еңлік, сен неге мені өзіммен бірге апарғың келмейді? Ата-анаң мен таныстырғым келмей ме? Біріншіден, әлі танысатын уақыт келген жоқ. Ал екіншіден, сені екі жұмысыңнан бірдей кім жібереді? Мұндай маңызды шараға жұмыстан сұранып кетуге болар еді. Саспаш, әлі ақ танысасың. Бірақ қазір емес. Білмеймін. Шынымды айтсам, сен мен таныстырғым келмейтін сияқты. Менің ойымша сені қиялдарың біртіндеп күшейіп бара жатқан сияқты. Әрі қарай мен өзім барам. Еңлік, тоқташ, өзім апарам дедің ғой. Менің жалғыз кетіп бара жатқаныма көз жеткізгің келе ме? Соңғы кездері тым ұрысқақ болып кеткенсің. Шын айтам, не болып жүр саған өзі? Аяқ астынан әке шешең кетіп бара жатқанда бір түрлі. Жарай, мен саған шынымды айтайын. Бара жатқан себебі, мен бәрін дұрыстап ойлануым керек. Біздің қарым қатынасымыз жайлы. Біздің қарым қатынасымызға не болды? Сонда сен менімен бірге болатыныңа сенімді емессің бе? Білмеймін, Жарас. Соңғы кездері біз тым көп ұрсысып жүрміз. Білесің бе, Еңлік? Мен екеуміздің болашағымыз үшін жеке отбасы құрса, шаңырағымыз болсын деп екі бірдей жұмысты қатарынан істеп жүрмін. Мен оны айтып тұрған жоқпын, Жарас. Сенің жақындарыңа сенбей, олардың істеріне үнемі күмәнданып жүргеніңді айтам. Жақсы онда. Бүгіннен бастап Жарас Нұртаев ештеңеге бас қатырмаймын деп уәде береді. Үйдегі ағаң туралы айтуды доғарасың ба? Доғарам. Ол кім? Еңлік, мынау біздің үйдегі думан аға ғой. Иә. Чемоданмен. Қызық, ол кісі қайда бар? Еңлік! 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 Тамашаның кешегі әрекеті үшін сенен кешірім сұраймын. Тойдың алдында қобалтып жүрген ғой. Бұны екінші әйелдердің синдромы дейді. Немене? Кешіріңіз. Аузымнан шығып кетті. Дұрыс айтасың.
Сенің мамандығың психолог қой. Демек, Айдарды темірліктерден кетіру саған қиынға соқпайды. Мынау кеше қалдырып кеткен ақша. Қайтар кетірейін. Бірақ... Айтпақшы, менің жұмысқа байланысты ұсынысым тура ойландың ба? Шынымды айтсам, бұл сіздің әшейін тамашаның алдында ақталғаныңыз деп ойладым. Жұмысқа қатысты айтсам, үнем үшін сөйлеймін. Иә, сонымен қалай? Үшінші сүрге екі американ алып баршы, мен қас келемін. Қалай дегенмен де бұл менің салам емес. Қайырлы күн, тапсырыс беруге дайынсыз ба? Алдымен екі кофе, маған эспрессо. Көсірсің аш. Мен көк шай ішем. Демек, бір эспрессо және бір көк шай. Дұрыс қой. Иә. Кешіріңіз, сіздің сөмкеңіз қолып қалыпты. Қайырлы таң ғана алды. Таң атпасына не болып қалды? Отыр көлік. Қайда барамыз? Полиция бөлімшесіне. Ей, қызметшінің бөліміне қатысты іс қозғаушым, сен арыз жазу керек. Неге? Біз бұлай келіспедік қой. Нені келіспедік? Қанағат, мен полицияның көмегінсіз өз бетіммен тексеру жүргізім келді. Осы мен ойын аяқталды деп айтқан жоқпын ба? Тергеу нәтижесіне қарағанда бүкіл адамдардың өліміне сенің әкеңнің қатысы бар сияқты. Олай болса, полициямен байланыспаймын. Мен сатқын емеспін. Екеуміз осы жайлы сөйлескен жоқпыз ба? Тіпті дәл осы қылмыстық іске менің әкемнің қатысы бар болса, полицияны өзі анықтасын. Дәл осы жағдайда қанағат, ренжіме, мен сендерге көмектесе алмаймын. Онда сенің анаңмен сөйлесуге тура келеді. Анаңды бұл іске араластырудың қажеті жоқ. Оған итермелеп тұрған сенсің. Бірақ кең болса, адамның өліміне қатысты айғақтармен шетелге қашады. Екіншісі болса, құжаттарын бәрін алып, Нұқанның қолына ұсынады. Дәл, сендердің ақымақтықтарыңнан қанша адам зардап шеккен білесің ба? Жоқ, бәрін сіз айтып берейін бе? Алло. Сәлем, қалың қалай? Шырын, сенсің? Иә, мен. Сенің неге көңіл күйің жоқ? Үйленейін деп жүрген жігітке мұңаюға бола ма екен? Шынымды айтсам, шырын, қазір сенімен сөйлесетін уақытым жоқ. Мен тек сенің әкең мен Кәусардың мейрамханада отырған айтайын деп едім. Немене? Сен не бұны білмедің бе? Мен ойлағанды айтайын. Егер олар сенің үйлену тойыңды ақылдасып жатқан болса, айтып қояйын. Тойда өзім қызмет жасайын. Келістік пе? Олар той жайында сөйлесіп отырмаған болар. Кәусар мен әкемнің ара қатынасы ондай жақсы емес. Рас па? Меніңше олардың сөздері жарасып отырған секілді көрінді. Менің мұнда шаруам қанша. Сен менің өтінішімді ұмытпа. Сау бол. Сау бол. Қанағат, тұра тұрш. Полицияға кеттік. Аяқ астынан не болып қалды? Ойымды өзгерттім деп есептен. Отыр. Зәреш апай, Жайнаның телефонмен айтқандарынан ештеңе түсінбедім. Сонымен қандай көмек керек болды сіздерге? Тыныш, сені біздің шақырғанымызды майдан біліп қоймасын. Қысқасы сенің міндетің. Майданды тексеруден өткізу үшін ауруханаға жатуға көндіруің керек. Не үшін? Сырымтай солай істеу керек болып тұр. Білмеймін. Майдан аға менің сөзімді тыңдай қояр ма екен? Ал сен мұның бәрін банктың жағдайымен байланыстырып жібер. Сонымен жеңесің оны. Соншалықты қиын болып тұр ма? Әке, солай істемесек болмайды. Бәрің ерде не бол? Жағдайың жақсы. Жайыма қатырмашы. Ой, Сырымтай, сені қандай жел айдап келді? Майдан аға, банкте бір қиындықтар туындап. Онда не болды? Сырымтай, мүмкін шай ішерсің отырып. Шайыңды өтірші. Е, айта бер. Қысқасы, акционерлер арасында сіздің ауырғаныңыз жайлы. Ойдан шығарған деп
күмәнданып жүрген деп бар көрінеді. Әдейі қарсы жүрген сияқтысыз. Мен барып шай дайындайын. Жаңа, жүре ғой, көмектесін маған. Не болды? Телефон сөндірілі. Әке, айттым ғой, ол қашып кетті. Сен дұрыс айтып тұрған жоқсың. Ол өз шаруалармен келісім шарт жасап жүрген болар. Алам тетем өз көзімен көрдім. Қолында шабаданы бар, пойызға арта асық бара жатты. Мына аяғасынан бір жаға бару керек болған шығар. Асығыс болған соншалықты сізге ескертуге де шамасы келмеген. Барын заттарын қарап келейінші. Әке, апамның көзін шайта алмадым. Қысқасы мен бүгін банкте болдым. Думанның сіздің атыңыздан бірнеше несие алғанын білетін бе едіңіз? Қандай несие? Мынау банктен берген қағаз. Несенің жалпы сомасы 150 мың доллар. 150 мың? Сен бұны қалай алдың? Барлық заттарын алып кетті. Бірде бір заты жоқ. Апа, дереу полиция хабарласу керек. Жарас, сен асылстық жасамай тұра тұршы. Тездетіп телефон шалмасақ, әлгі несені өзімізге төлеуге тура келеді. Қайдағы несие? Не айтып тұрсыңдар? Несібелі, оны саған соңынан өзім түсіндірем. Жоқ, қазір айт. Балаң екеуі мен жоқта не туралы айттыңдар? Ал, айт. Жағдай былай. Банкке барымызды беріп, қайыршы болып далада қалсақ та, мына несиеден бәрібір құтыла алмаймыз. Рас па? Полицияға қоңырау шал. Сырымтай, неге менің ауру қанаға жатуым керек, а? Егер мен төраға болмасам, бұл қойылым не керек бар? Майдан аға, акционерлер сізді айықпас дертке шалдығып ауыр халде жатыр деп ойлайды. Бірін әлгі жалған диагноздың арқасында төрағалыққа жетіп алды ғой. Далбаса, бірінде акцияның 40 пайызы бар. Ешкім көрмеген сол 40 пайызды, Майдан аға. Сіздің ауруыңызды сылтауратып, осы жағдайды әлі де сіздің пайдаңызға шешуге болады. Қалай сонда? Мысалы, сіздің одан бері сауап кетуіңіз де мүмкін ғой. Ал? Бірақ ол үшін сіз дәрігерлік тексеруден өтіп, қорытындысын алуыңыз керек. Кімді айтшы? Не ойлағаның бар? Берен сізді басшылықтан шеттеткеннен кейін беделіңіз төмендеп кетті. Е? Ал Берен сіздің науқасыңызды алға тартып, бұл маңызды себеп болды. Қазіргі жағдайда сіздің дерттен айығып кетуіңіз өткен істі қайта қаратуға үлкен себеп болады. Мен Болат Оразұлымен келісіп қойдым. Кешкісін үйге келетін болды. Тыңдаңдаршы, мен әдейі ештеңеге келіскен жоқ. Неге бәрі мен үшін шешесіңдер? Сізді банктің тағдыры алаңдатпай ма? Оны қайтарып аламын деген жоспарыңыздан айнып қалдыңыз ба? Жайна, мен ауру емес. Мен оны жақсы білем. Сондықтан да біз Беренің тапқан дәрігеріне жүгініп отырмыз. Өткен жол ақшаға әдемілеп диагноз қойып бермеді ғой. Енді көрейік не істейтін. Шынымен де солай ойлайсың ба? Мен шындап кірістім. Себебі Беренің жасаған арамдықтарын кешіре алмаймын. Жайна, кім? Сырымтай. Ал енді маған дұрыстап түсіндіріңдерші, бұл сендерге не үшін керек болды? Біз керемет пен тамашаның істеген әрекеттерін әшкерелемекпіз. Қай жағынан? Сонда тамаша Майдан ағаның қызы емес демексіңдер ме? Мен 100% сенімдім. Олар істеген істерін мойындайтын болады. Кәусар. Сәлем. Саған түске дейін хабарласып ала алмай қойдым. Қыз екен, менің телефоным күні бойы қосулы тұрды. Жарай. Менің саған екі жаңалығым бар. Біреуісі жақсы, екіншісі одан да керемет. Қайсынан бастайын? Кереметтен басташы. Мен екеуімізге пәтер тауып қойдым. Пәтер дейсің бе? Иә. Екінші жақсы жаңалығым сұрамайсың ба? Пәтер сатып алдың ба? Жоқ, сатып алған жоқпын, жалға алдым. Сенің әкеңнің нұсқауымен. Ол екеуміздің бірге болуымызға қарсы емес.
Сол үшін банкке барған екенсің ғой. Оны қайдан шығарды? Енді өзің банк жақтан келе жатқан жоқсың ғой. Және таң қалып тұрған әкем сені қалай бірден мойындай қалды? Енді ол сенің сүйген қызыңды тапқаныңды түсінген сияқты. Иә, шынымен өзі солай айтты. Не ойлағаны бар екен? Айдар, не ойласа да бәрібір емес пе? Бізге керегі де осы ғой. Иә, әрине, Кәусар. Бірақ мұның барлығы дәл осылай тез болады екен деп ойлаған жоқ. Айдар, шыныңды айтшы. Сен менімен бірге болғың келмей ме? Кәусар, әрине саған үйленгім келеді. Бірақ дәл қазір отбасын асырайтындай жағдайда емеспін. Ал сен болсаң маған пәтер жайлы әңгіме айтып отырсың. Енді пәтерге ақшаның қажеті жоқ. Менің бір туысқандарым жарты жылға басқа қалаға кетіп қалыпты. Кілті менде. Жарайды, солай ақ болсын. Ал жарты жылдан кейін не істейміз? Енді оға дейін бірдеңе ойластырып табармыз. Қалай, пәтер көрге барамыз ба? Осы маңайда. Кәусар, тұра тұршы. Сен той болмай жатып менімен тұруға дайынсың ба? Ал ата-анаң бұған қалай қарайды? Мені біз тойды да кешіктірмейміз. Жарайды, жүр. Саған алғашқы үйімізді көрсетуге асығып тұрмын. Кеттік. Болады, Розала. Сіз бе? Қайырлы күн. Мені танығаныңыз жақсы болды. Сізді Берен Тайруға жіберді ме? Басқа жағдаймен келіп тұрмын. Сізге ұсынысым бар еді. Мен ұсыныстар қабылдамаймын. Сау болыңыз. Бөке, сіз жалған медициналық қорытындылар жасаумен әлде айналысып жүрсіз ғой. Айтыңызшы. Немене? Олай деуге қалай дәтіңіз бар еді? Сау болыңыз. Өкінішті ақ, Бөке, шынымен де сізге маңызды іскерлік ұсынысым бар. Мен қайталап айтамын. Мен ұсыныстар қабылдамаймын. Мен Майдан Темірдің тапсырысымен келіп едім. Оның кім екенін ұмытпаған боларсыз. Емделушілер көп. Бәрін есте сақтау мүмкін емес. Сізді оның бұрынғы күйеу баласы Берен Тайрұлы жалдаған еді. Не үшін екенін де жақсы білемін. Кешіріңіз. Сізге менен не керек? Айтарлықтай ештеңе керек емес. Берен Тайрұлы не сұрап еді? Мен де соған тапсырыс бергелі келдім. Сізге ол не үшін керек? Маған емес. Майдан Темірұлының өзіне керек. Түсіндім, әке. Мәселенің жұмыс күнінің соңына дейін шешетін боламын. Әрине, сөзіме жауап беремін. Бәрін өзім жайғастырамын. Сәлем. Сәлем. Бәрі дұрыс па? Айдар Мұстафин тағы да қырға сөйтіп жатыр. Ол не дейді? Үй қызметшісінің өліміне қатысты арызын қайтадан қайтарып алыпты. Солай де. Оны не деп түсіндірді? Әкеммен ренжісіп, ашу үстінде жазып қойыппын депті. Енді олар татуласқан көрінеді. Сол үшін арызын қайтарып алыпты. Оның келіп кеткеніне көп болды ма? Бір сағат болып қалды. Қанағат. Мен бұның бәрін басшылыққа баяндап, істі қайта қарау үшін босат алып қойып едім. Мен не айтам? Айдар арызын екі дара айтып жазған жоқ па? Иә, солай жазылу тиіс қой. Демек, жұмысыңды ары қарай жалғастырсаң болады. Егер ол шағымданса қайтеміз? Несіне шағымданады? Қолында айғақтар жетерлік. Істі ары қарай тергеуге толық құқың бар. Қанағат, сен онда оны мен алшақтап ұста. Енді жетпеген онымен қырқысу еді. Қан жеңе, істің қайта қозғалған ол білмейтін болады. Кел. Мынаны ұста, ескенде жасайық. Жарайды, түсіндім. Пәтер шынымен де жақсы екен. Иә, үйдегілермен сөйлесіп, заттарымды жинастырамын да бірден саған келемін. Тезірек көшіп қоныс тойын жасағанша шыдай алар емеспін. Ас бөлмесін көрдің ғой. Мен саған күнде әртүрлі тамақ дайындайтын боламын. Мен де сол күнде асығып күтіп жүрмін. Жақсы онда.
Алло. Иә, қайырлы күн тағы да. Не? А, бүгіннен қалдырмай кепіл ақы төлеу керек дейсіз бе? Жақсы, қазір келемін. Сәлем, шырым. Маған не үші қабыласты? Саған мұна затты қайтарайын деп едім. Мұнда не бар? Бұна әкен Каусарға бүгін бермеді. Каусар байқаусызда қуат болған көрінеді. Өзіне хабарласайын деп едім, білесің ғой ол мен жақтырмайды. Сондықтан да саған хабарласқан дұрыс болар деп шештім. Жарайды, жақсы. Рахмет. Жолың болсын, сол жігіт. Жақын жердесің бе? Дереу кездесуіміз керек. Мейрамханаға мына үшін оралдың ба? Айдар, қазір бәрін дұрыстап түсіндіріп беремін. Әкем сені сатып алды ма? Неге олай дейсің? Әкем сен үшін қатты алаңдайды. Ол ара қатынастарыңды дұрыстағысы келеді. Менімен тұрып та сол кісі айтты ма саған? Өзімде солай істегім келген. Кәусар, түсінесің бе? Бізге керектің барлығын өзің тапқың келеді. Дайын ақша тұрғанда қайтесің қиналып. Әкең саған қанша ақша керек болса, сонша ақша беруге дайын. Осы жама ақшаны қай уақытта табасың? Ерте ме кеш пе, Кәусар? Бәрібір өзімнің ақшам болады. Ерте ме кеш пе? Қашан ол? Бір жылдан кейін бе, әлде бес жылдан кейін бе? Айдар, мен күткім келмейді. Қазір болған қалай? Бәрі де түсінікті. Не айттым соншама саған? Кәусар, кім екеніңді енді түсінгендеймін. Е? Беременің қатерлі диагноз үшін қанша ақша төледі? Сіздің ойлағаныңыздан кішкене азырақ. Бұрынғы күйеу балаңыз сараңдығымен көзге түсетін адам ғой. Және сіз сияқты сатқындығымен де. Сізді мен мұнда әшкерлеу үшін шақырмаған боларсыз. Бізге өзіңіз қойып берген қатерлі ісікті емдеуге келетін бір жеңіл түріне ауыстырып берсеңіз. Алайда ауыр әрі жаңа бататын болса. Жеткен жеріміз осы. Қазір кез келген диагнозға тапсырыс беріп, дүкендегідей сатып ала беруге болады. Әке, мұны іске пайдасы болған соң жасап отырмыз. Жарайды. Алла. Сіздің ұсынысыңыз қандай? Бауыр қатерлі ісігі бар. Оны донордың көмегімен бауыр ауыстыру арқылы емдеуге болады. Шынды айтсам, маған бәрібір. Маған ұнамайды. Әдетте бұл аурулар маскүнемдерге тән. Жетіскен екенбіз. Ал қанының қатерлі дерті ше? Қандай қорқынышты. Жілік майы арқылы емдеуге болады. Бізде ондай ота жасалмайды. Оны жылы жауып қойған дұрыс. Бірақ ондай ауруға ота жасау үшін жілік майын беретін донорды табу қиынға түседі. Тіпті жақсы. Менің айтайын дегенім, ол ауруды емдеу өте ауыр болатын сияқты. Сосын оның бір ерекшелігі жілік майын беретін донор тек өзінің жақын туысы болғаны жақсы. Яғни толық генетикалық сәйкестік болу керек. Бір жағдай есіме түсіп отыр. Ауру балаларын құтқарамыз деп бір жұп донор жасау үшін. Екінші дені сау нәрестелерін дүниеге әкелген. Бізге бұл жарамайды. Жойны, оның несін таңдап тұрсың? Бәрі білмейсіз бе? Әке, бәрі шынайы болу керек қой. Бауыр қатерлі ісігіне тоқталған дұрыс деп ойлаймын. Ал бауыр ауыстыруға кім донор болады? Жайна, сен оған жарамайсың.
Сен сары аурумен ауырдың ғой. Ал мен кәрімін. Тамаша бар ғой. О, керемет донор бола. Тамаша? Жоқ. Оны бұл жерге араластырғым келмейді. Бекер бұлай дейсіз, сәке. Бұл ең тиімдісі. Бұның ойын екенін тамашаға кейінен айтатын боламыз. Алдын ала білсе, бәрін білдіруі мүмкін. Айдар, сен мұнда не қып отырсың? Шырым, мазамды алмашы. Ешкімді көрім келіп тұрған жоқ. Ешкім көрмейтін жер тауып алған екенсің. Ешкім жоқ қой. Иә, дұрыс айтасың. Бұндай кештерде бізде әдетте мадам көп болады. Ал сен неге мұңайып отырсың? Саған бірдеңе болды ма? Ештеңе болған жоқ. Шын, сен қалай ойлайсың? Қыздардың барлығы тек қана өздерінің қара басын ойлай ма, әлде маған солай көріне ме? Енді ол сенің неге қатысты айтқаныңа байланысты ғой. Ақшаға байланысты айтам. Қыздар жігіттерге қарағанда, ақша бар жерде бірден қағидасынан тайып шыға келеді. Сен әйелдерге тым қатал қарайды екенсің. Бізді жақсы өмір сүргіміз келген үшін жазғыруға болмайды. Ал сен неге бұны сұрап отырсың? Егер барлығы да сен айтқандай болатын болса, онда мен ешқашан да үйленбейтін шығар. Түсінікті. Кәусар мен ренжісіп қалған екенсің ғой. Бұл маңызды емес. Жарайды енді. Біз дос емеспіз бе? Ұмыттың ба? Кәне, шын деген шығар. Шын, бұл жайында ешкіммен де сөйлескім келмейді. Мұндай жағдайда қызың туралы кімге айта аласың? Әрине басқа қызға айтасың. Кәусар осы күнге дейін мені алдап келіпті. Әкемнің ақшасын, таныстарын пайдалану үшін оны мен сөз бойласыпты. Айдар, олай болу мүмкін емес қой. Бұның тіпті Кәусарға ұқсап тұрған жоқ. Ол қай кезде де қағидамен жүретін адам емес пе? Мен де солай ойлағам. Бірақ қателесіппін. Не болған жағдайда меніңше сен Кәусар жазғыра алмайсың. Оның отбасы сенікі секілді ауқатты емес. Оның үстіне кез келген қыз өзіне жылапан іздеуші еді. Сонда Кәусар ең алдымен менің ақшама қызықты дегің келе ме? Айдар, өзің қандай аңғал едің? Өмірге кішкене жеңіл қарасаңшы. Айналаңдағылардың барлығы бір-бірін пайдаланады. Сен де біреуді пайдаланасың ба? Мен олай жасай алмаймын. Басқа қыздарға қарағанда мінезім турашыл. Осы мінезім әрқашан да жеке өмірімді құруға кедергі жасайды. Сондықтан да мен ешкімге сенбеймін. Өзіме ғана сенемін. Қарашы маған. Мен мынандай түріммен даяршы бола лайықтым ба? Лас ыдыстарды тасып, қай-қайдағы адамдардың дөрек сөздерін естіп, солардың мінездеріне шыдаған маған айт дейсің ба? Шырын. Шырамыш енді. Сен ақылды көріпті қызсың, ал даяшы болып жүргенің бұл жайғаны уақытша ғой. Шырамыш енді, шырын. Тым болмаса өзіңіздің туысыңыздың тегін айта аласыз ба? Нұртаев? Иә. Думан Нұртаев. Ал Сәтбай Омарбеков деген атты естіп едіңіз? Ол кім еді? Сен әлі банктесің бе? Несие кімнің атына рәсімделген? Тағы бір рет тексеріп жүрші. Білші, Думан Нұртаев деген бар ма екен? Түсінікті. Неге? Сізге айтатын жаңалығым жақсы болмай тұр. Сіздің туысыңыз жалған құжат пайдаланған. Істеген істеріне қарағанда, оның қолында бірнеше куәлік бар сияқты. Кімде? Думанда ма? Сіздерге ғана ол осы есіммен белгілі. Жақын арада пойызға билет алған жолаушылардың тізімінде Думан Нұртаев, Сәтбай Омарбеков дегендер атымен жоқ. Сәтбай Омарбеков деген кім? Ол адам несие алғанда сіз оған кепілі болғансыз.
Сәтбай Омарбеков деме? Қалай болған сонда? Кеңес аға, сіз ересек адамсыз ғой. Несие алушыға кепіл балалардың алдында неге жеке куәлігіңді тексеріп алмадыңыз? Енді туған бауырым Думан осылай алдап соғады деп кім ойлаған? Мен оны 16 жасына дейін мына өз қолыммен өсірдім ғой. Мұнда балалардың суреті көп. Ішінен Думанды табуға болады. Айтпақшы, сіз ініңіз соңғы рет қашан көрдіңіз? Қателеспесем, 30 жылдай болды ғой деймін. Оның ересек кезіндегі суреті жоқ. Оны суретке түсіруді де ойламаппыз ғой. Жарайды. Мен қазір сарапшыларды осында шақырайын. Оның саусақтарыңыздың тағы да бір рет тексеріп, базаға жіберейік. Тағы да бір жерден алаяқтық жасаған болса, бір жерден болмаса, бір жерден аты жөні шығып болар. Шырын, сен ақылдасың ғой. Сенде барлығы да жақсы болады. Сен не істеп жатырсың? Айдар, кешірші, мен білмеймін қалай болғанын байқаусыз да. Жарайды, мен кетейін. Айдар, мен шынымен де абайсыз жасадым. Жарайды, барлығыңды ұмыт. Біз әлі доспыз ғой. Иә, әрине. Туыстарыңыз ізін қалдырмай кетіпті. Барлық жерді тазалап кеткен. Тым болмаса, титтей бірдеңе қалмаған ба? Кеңес аға, уайымдамаңыз. Заманауи технология небір таңғаларлық істерді жасайды. Біздің қолымызда осының алдында сарапшылар алған саусақтардың таңбасы бар ғой. Бұл кім болуы мүмкін? Жарас шығар. Ал егер де сенің біз ақының болса ше. Әке, біз келдік, досыңсың. Қызым. Қалайсыздар? Қызымыз,